Дұрыс тамақтану денсаулықты сақтау мен өмір сапасын жақсартудың негізгі жолдарының бірі. Бұл жай ғана белгілі бір тағамдардан бас тарту немесе оларды тұтыну емес. Дұрыс тамақтану бұл жалпы өмір салтын жақсарту және дене жүйелерінің дұрыс жұмыс істеуін қамтамасыз ету дегенді білдіреді. Әртүрлілік пен теңгерімділік. Әртүрлі тағамдар ағзаның қажеттіліктерін толық қанағаттандырады. Күн сайын жемістер мен көкөністерді, толық дәнді өнімдерді, ақуызды тағамдарды және пайдалы майларды қамтитын теңгерімді рационыңызды ұстаныңыз. Әртүрлі тағамдар түрлі дәрумендер, минералдар мен антиоксиданттармен қамтамасыз етеді. Жемістер мен көкөністер. Жемістер мен көкөністер дәрумендер мен минералдардың бай көзі. Олар сондай-ақ антиоксиданттар мен талшықтарға толы, асқазан ішек жүйесін жақсартады және салмақты басқаруға көмектеседі. Әр күні түрлі түсті жемістер мен көкөністерді тұтыну пайдалы. Толық дәнді өнімдер. Ақ нан мен ақ күріштің орнына толық дәнді өнімдерді таңдаңыз. Олар талшықтарға бай, қан құрамындағы қант деңгейін тұрақтандыруға көмектеседі және ұзақ уақытқа тойымды сезім береді. Ақуыздың маңызды көздері. Ақуыз бұлшықеттерді құру мен қалпына келтіруге көмектеседі. Ет, балық, тауық, бұршақтар, жаңғақтар мен сүт өнімдерінен ақуызды алу керек. Әртүрлі ақуыз көздерін пайдалану ағзаның барлық қажеттіліктерін қамтамасыз етеді. Пайдалы майлар. Қаныққан және транс майларды тұтынуды азайтыңыз. Пайдалы майлар, мысалы, зәйтүн майы, авокадо және жаңғақтардағы майлар жүрек қан тамырлары жүйесін қолдайды және жалпы денсаулықты жақсартады. Құрамында аз қант пен тұз. Қант пен тұзды шамадан тыс тұтыну денсаулыққа зиян келтіруі мүмкін. Қанттың орнына табиғи тәттілерді, ал тұздың орнына дәмдеуіштер мен шөптерді қолдануды қарастырыңыз. Суды көп ішу. Су ағзаның дұрыс жұмыс істеуі үшін қажетті элемент. Күніне 8-10 стақан су ішуді әдетке айналдырыңыз. Су метаболизмді жақсартады және токсиндерді ағзадан шығарады. Тұрақты тамақтану тәртібі. Тамақтану уақыттарын белгілеу және ас мөлшерін бақылау дене салмағын қалыпты деңгейде ұстауға және асқазан ішек жүйесінің дұрыс жұмыс істеуіне көмектеседі. Кешкі ас кезінде шамадан тыс тамақтанудан аулақ болыңыз. Дұрыс тамақтану бұл өмір бойы ұстануға болатын әдеттер мен принциптердің жиынтығы. Денсаулықты сақтау мен жақсарту үшін әр адамның өзіне тиімді әрі қолайлы тамақтану тәртібін табуы маңызды. Егер сізге арнайы диета немесе медициналық кеңес қажет болса, маманмен кеңесу дұрыс болады.